Юмавастыр каналында турдан-туры эфирда Татарстан хабарлары топшыруы студиеде Илгиз Шакуров исәнмесез. Бүгін Қазанда Россиянің иң алдыңғы құтқарушыларын хүрмәтләділәр. Рүстем Миңніханов білән Россиянің ғадәттен тышқәлләр министра Александр Куренков пирамидада «Созвездие мужества» деп аталушы ил көләміндегі құтқарушылар һәм именлік фестивалінде жеңу яулаушыларын бүләтләділәр. Бүгінгі тантанада Татарстан құтқарушылары яңа автомобильләргә ия булды. Иң алдыңғы құтқарушылар белән Илдар Сафиуллин аралашты. Рустам Миңніханов и Александр Куренков Татарстан құтқарушыларына янғын сөндіру машиналары һәм ғадәттен тышқәлләрдә қолланыла торған техника тапшыра. Бүгін бүләк ителгән техникалар янғын сөндірушілер үшін шын мәғнәсендә яңа йыл алдыннан бүләк тиергә мөмкин. Әйтик, менә бу принциплар янғын сөндірүдә зур мақсатларны үтәргә ярдәм итә. Менә күргәнебезчә, монда янғын сөндірү эшендә кирәк булган барлык җайланмаларны да күрергә мөмкин. Менә шундый махсус киемнәр, каскалар, компрессор. Әлеге прицепның ауырлығы небары 700 килограммнан артық, һәм аны жеңел машинаға тағып та барырға мөмкин. Бу прицеп мобиль пост деп атала. Аны Татарстанда уйлап тапқанлар. Сарман районында 2019 елда килеп чыккан янгында кулланып та караганнар. Бүген шундый 14 прицепны коткаручыларга тапшырдылар. 360 метр протяженность рукаваның, мотопомпалар бик мощныйлар, бүтін комплектациясы бар. Сасылышы рукавадан алып, стволларга хәтле. Фонд президентских грантов та безнең заявляться итәк бу нигә, без бик зур рәхмәтле, без шуны хәтле безне добровольцыны поддержать иткән өчен. Сәхнәдә күтәрелгән төтендә янгын сөндерүчеләр өчен символик мәгънә барсыман, ләкин бу бәйрәмнең бер бизәге генә монда коткаручылар һәм именлек фестивалендә йомгак ясыйлар. Рустам Миңніханов бу һөнәрнең бик әһәмиятле булуын әйтте. Сегодня мы чествуем героев нашего времени, лучших из лучших сотрудников МЧС России. В нашей непростой жизни всегда есть место подвигу, благородству, взаимовыручке. Каждый из вас, патриот, по долгу службы и по велению сердца вы совершаете поступки во благо Отечества, во имя жизни. «Созвездие мужества» деп аталучы коткаручылар фестивалі Россиядә 14-нче мәртәбә ұйыштырыла. Россиянең ғадәттен тыш хәлләр министры Александр Куренков бүләкләү тантанасына махсус килгән. Сегодня мы узнаем имена лучших специалистов. Без бүген ғадәттен тыш хәлләр министрлыгындагы иң алдынгы хезмәткәрләрне ачыклыйбыз. Аларның хезмәте зур хөрмәткә лаек. Казанга җыелуыбызның да тирән мәгънәсе бар. Бу заманча һәм шул ук вакытта шул тарихлы, бай мәдәниятле кала. Монда күп кенә каһарманнар һәм үз эшенең осталары тәрбияләнгән. Под ваши овации, дамы и господа. Татарстан коткаручылары да иң алдынгылар рәтендә Яр-Чаллының 55-нче янгын сөндерү бүлеге бүген җиңүче дип табылды. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Кыш башланганнан бирле Татарстанда инде 3-нче тапкыр карлы яңгыр яуды. Аның нәтиҗәсендә юлларда көчле бузлау хасил була. Алар ялтырап торган көзгене хәтерләтте. Бузлау сәбәпле аварияләр саны арта. Бөектау районында кеше үлеменә китергән хәлакәт килеп чыга. Бүген иртән Казанда 9 баллы бөкеләр хасил булды. Җәяүләргә дә йөрергә авыр иде. Юлларны тәртипкә китерү хезмәтләре тиешенчә эшләдеме? Кышкы яңгыр тагын кабатланачакмы? Бу сорауларга Инзилә Хөсәенова җавап эзләде. На трассе лучше не выезжать. Бу кеше Чаллы Сарман трассасында төшерілген видео. Юллар күзгі көбік ялтырый. Қазан Малмыш трассасының Бүйіктау янындағы өлішінде келіп шыққан авария кіші өліміне де кетірді. Онда екі лады машинасы бәрілішкен, бір кішінің ғұмыры үзілі, бірсінің сәлеметлігіне зиян келген. Короче, вот такая трасса вся. Гололед. Бу елларда республикада 300-дән артық юл хәлакәте булган. Авариялар артуның төп сәбәбе бузлауық, ди инспекторлар. Шуңа кичә төнле автобус һәм йөк машиналары хәрәкәтен вакытлыча туктатып тордылар. Иртән исә башкала юлларында 9 баллык бөкеләр хасил булды. Көчле бузлауық тизлекне киметергә мәҗбүр итә. Җәяүлеләргә дә йөрү кыенлашты. Кичә яңгыр булды. Бүген вот катырга резко. Ауыр-ауыр лом не возьмет. Надо противогололедный. Жауынсыз инде, конечно, болырға тиеш. Но последние еллар инде хазер аномалиялар бит. Аякта бузлау шул ауыр йөрүге. Бір кыз жығылған еді, аяғын сындырып, балеста ята инде. Бик опасно, етубелерден кар кыйылды. Кишилерге ауыр йөрүге.
Болған түнде Қозандағына юларға 900 тонна құмтыз қотнашмасы хам реагент себілген. Қозан мәресінде білдіруләрінше юлшы стартуға 407 техника хам 600 қызметкер жәліп етілген. Башқала юларында темір ояқсызда шуып ерірге болан. Кеше құйып яуған яңғырлардан сын кесекіне қотырды. Кішілер ояқ асты тойғақ болуға зорланалар. Этабиплар есе шуып кетіп, иғлақ алсағыз. Бошны берулуден сақларға кенеш етелер, шулай оқ орқаға түгіл, ян яқ білен ауарға тұрышырға керек. Қолларда оста қолмасқа тиеш. Узған еларда республикада 23 миллиметрға қадар, Қозанда 17 миллиметр яуым түшім тіркелген. Бойлық норманың 34%-а. Мұндай аномал хауа тұрышын күнбатыш циклон алып келген. В республике погодные условия существенно ухудшились. Еларда хауа тұрышы сезілерлік өзгерді. Кеше күндіз температура плюс 3-ке қадар көтерілді. Бүгін есе кенет суытты, қар яуа күшлі жел есе. Яқын күндерде республикада қышқы яңғыр болмаяшақ. Синоптиклардың форазы шундай. Қар яуашақ, боран болуы ықтимал. Бүгін кеш һәм ертеге иртен тұман. Инзиля Хусейнова, Игорь Романов, Александр Вальнов, Юнгаласыр канала. Россия президенты Владимир Путин опаста тубускен Ромель Ибатуллинга генерал-майор дәрежесе бирде. Йокташыбыз 90-нчы гвардия танк дивизиясын жетекли. Ромель Хаманың қол астындағы харбилер Украинадағы мақсус операцияда оның башыннан бирлік отнаша. Ибатуллин Қозан танк училищесінде оқыған, оннан сын Фрунзе есіміндегі академияны Россия құрылы күшлерінің генераль штабы академиясын тамамлай. Ромель Ибатуллин батырлық ордена отан қоршындағы қозанышлары үшін һәм Суворов ордена медальләрі белән бүләкленген. Оның әтиянесін ұл генерал-майор дәрежесіне ие болуы білен Опас районы башлығы Айрат Джиханшын құтылады. Елге шундай батыр ол үстіріп беруіңіз үшін рәхмет, дейді ол. Бүгін Қозанда біздің заман геройларын бөлекледілер. Олар бәліға торған кішілердің ғымірін соқлап қалушылар, қотлаулы операциялар ясаушылар, гектарлаған жерде орман өстірушілер, бірдем дәулет емтиханында ең юғары нәтиже көрсәтушілер. Біздің заман геройлары проекты 2013 елдан Татарстанның еш гвардиешілері башланғышы білен тұрмышқа ашырыла. Бүгін премияны Татарстанда һәм Иділ бойы федераль округында яшаушы 80 кішіге топшырдылар. Оқтаныш районынан Домир Уәлиев 11 яшында Одай ауылы тарихына бағышланған музей ашқан. Бүгілмеден 12 яшлік Илдан Шаймердинов ескі детальдардан компьютерлар жиып, мұқтажларға бөлек ете. Тілеш районында яшаушы Айрат Сейфуллин автокранда ішлегенде электр шыбықларына ілігіп ток соққан қызметтешін өлімнен юлып қала. Бүгін Луганск һәм Донецк халық республикаларында қызмет қойған волонтерларына да бөлекледілер. Премияға гуманитар штаблар да ие болды. Қар кішінің өз долгыны болушыға кіші. Герой деп санамын өзім. Главный қаушап қалмасқа ғана керек. Біздің ойлы бір көптенен енді 15-20 жыл еліккеге татар халқының мұхитын сақлау, оның жылаларын, ғұрып ғадетлерін сақлау бойынша шушындай ізге іш алып барабыз. Құйы макеті, үтияларын макеті, хәм шулай оқ мыннан 50-60 жыл ілік ясалған ұрындық, үстел, скамьелер, ішік алдында шушылайтып біз оны үй мұхит етіп, иқата етіп, ясыйбыз. Какая гордость берет за тех людей, которые, не щадя своей жизни, а может и не задумываясь по порыву сердца, помогают людям при пожарах, других ситуациях. Поздравляю вас с этими высокими оценками ваших добрых дел. Я думаю, их с каждым годом будет больше. Место для подвига найдется всегда. Шын геройларыны кеміне ұттан құтқарған, яңғыннан құтқарған, суға батудан құтқарған, яки фенде, спортта деген дүния көлем міне күзені тапқан кішілеріне, біз бит аларыны міне білмей қалабыз. Біз енді міне ел дәуірінде шушы тарихларыны ізлеп, аларыны біздің премияға шақырып, аларының историяларын енді міне біздің жәмғиетімізге тапшырабыз. Қозанда бомбадан соқлану орынларын тәртіпке кетірелер. Башқалада алар бірнеше предприятиеде бар. Қорқыныш туғанда халықны эвакуациялау үшін подвалар әзір ме? Бұхақта Реальное время интернет-газетсінан оқығыз. Татарстанда фәнни һәм технологик үсеш бойынша дәүләт стратегиясын әзірлейләр. Бұл хақта бүгін фән һәм білім беру бойынша республика президенты қоршындағы бірлік отырышында хәбәр еттілер. Түп мақсат республиканың технологик бәйсізлігін тәмин ету. Бұл хәзірге уақытта ел көлемендә қойыла торған мөһим бурыч. Һәм аны тормышқа ашыруда технопаркларның роли зур, ди әлеге тармақ белгечләре. Бүгін алар Қозанның идея технопаркына жиылды. Рузель Шәрипов дәвам итә. Комплектующие на 95% происходит здесь технопарки.
Бу идея технопаркында орнашкан ЭДС медицина предприятиесы бирде 400 кеше эшли. Медицина, нефть, газ тормаклары үчүн жиһазлар ясыйлар, аларны дүйнө буйлап сатылар. Робот-пациентлар да бар, экспресс-ПЦР ясар үчүн жайланмалар да жетиштирилә. Эшләнмәләрен бүген республиканың цифрлы үсешкә ярдәм итү берлеге советы рәисе Рифкат Миңнехановка да тәкъдим иттеләр. Санкция басымнан да карамастан, эшләре югары дәрәҗәдә бара ди ул. Эшләгән кешегә ул сизелми. Алар һәрбер вахт нидер чыгыштабалар үзенчә һәм материал яктан да экономика ягыннан да үзләренең эшләрен аерым шетелләргә ибәрү буенча аларның проблема юк. Барыр без бүкендә бөтен яктан булмаса да күп яктан эшләябез. Идея технопаркында 84 предприятие эшли, 3000-гә якын кеше хезмәт куям. Аларның уртача хезмәт хакы 75 000 сумны тәшкил итәм. Бирдә реверсив инженеринг үзәгедә актив эш алып барам. Аның лабораторияләрендә төрле продуктларның нинди матдәләрдән торганлыгын тикшерәләр, нәтиҗәдә аларны кабатлап ясау мөмкинлеге барлыкка киләм. Бу хәзерге икътисади вазгыятьтә аеруча мөһим ди белгечләр. Технопарк показал, что инновационная инфраструктура может быть прибыльной. Технопарк ішшенлігі бізге инновациялы инфраструктураның табыш кетіруін көрсетті. Узған елдағына бізден 1 миллиард сумнан артық ақша республика бюджетіна көшті, ә технопарк іштей башлағаннан берлі 6 миллиард сумнан артық солым төледік. Қазір республика хүкіметі фәнни ашышларыны предприятиелерді қолдану бұрышын қоям. Бұл ішіні башқарып шығуда технопарклар мұхим роль ойнаяшақ. Во многом благодаря наличию многочисленных объектов. Инновациялы объектларның саны көп болғанлықтан территорияларның фәнни технологик үсеше рейтингінде Татарстан елде 5-нче урында тора. Ләкин шуңа да карамастан республиканың бу өлкәдәге күп кенә эш алымнарын әле камилләштерәсе бар. Илне технологик яктан бейсез итү зарур дидләр бүгенге утырышта. Моның өчен бердәм цифрлы система булдырырга кирәк дип искәрттеләр. Анда республикадагы барлык инновацияле җиһазлар теркәләчәк. Фән һәм технологиялар базасы бик зур безнең. Университетларыбыз да бар, институтларыбыз да бар. Заманча предприятиелар бик күп бездә. Біздің базисіміз бик әйбәт, ләкин арттағы елларда бүтінісін сатып алар. Хәзер инде өзебіз мына шул базисқа басып инде хәл итергә кирәк, инде өзебізгә эшләргә кирәк. Фәнни һәм технологик үсеш буенча дәүләт стратегиясын Татарстан министрлар кабинетына ел ахырына кадәр тапшырырга тиешләр. Бу өлкәне үстерү алга таба да дәвам итәчәк. Хәзерге вакытта Россиядә фән һәм технологияләр 10 еллыгы бара. Рузаль Шарипов, Рәмзил Гарипов, Яңа ғасыр каналы. Оның турында Татарның бүйік бояншысы иде дейлер. Бүгін Татар жәмәгатчілігі жыршы, композитор Татарстанның холық артисті Ромил Курамшынны соңғыылға азотты. Оны холық ең бірінші ширатта легендар жыршы Ильхам Шакировның олыштырғысыз бояншысы боларак біле. Ол өз ғымырын музыкаға бауышлаған шағыз. Холық жырларын боян үшін ішкертіп ойны өзеде күйлер йоза. Боян тілінде Татарша бірінші зур көлемлі әсер. Боян білен оркестр үшін концертина ижат ете. Шуны холық ойын құралары оркестр білен йоздырып, радио һәм телевидение фондына топ. Музыка оқу йыртлары үшін дәреслекләр яза, бүгінгі студентлар әлі даалар бойынша оқи. Рамил Курамшын ижаты ғаманың турында истәліклеріні Феруза Мәжитова барлады. Мәржәни мәчете ишек алдына Рамил Курамшын белән хушлашу мәрәсеменә жыршылар, баянчылар, халык көйләрен яратучылар жиылған. Хәр берсенең Рамил Курамшын белән бәйле истәлеге бар. Рамил Курамша, мин Тирамша болды. Боянчы Кирам Сатиев белән алар 40 ел Татар филармониясендә бергә эшләгән. Мин аннан киңәшләр сорыйдым. Рамил ага, ул бит инде эше белән дә, яше белән дә өлкән иде. Шулай бит. Аның инде теге опыт, опыт дибез бит инде тәҗрибәсе зур иде. Мин аннан күп әйберләрне ала идем, киңәшләшәйдек. Рамил Курамшынны күпләр Илхам Шакировның баянчысы буларак белә. Алар 20 елдан артык бергә эшли. Халык җырларын баянда аңардан да оста уйнаучы юк иде ди замандашлары. Рамил Курамшын татарның бөек баянчысы иде. Рамил Курамшын безгә бик зур бай иҗади мирас калдырып китә. Ул бик бәхетле гомер кичерде. Ул 20 ел буена бөек дахи Илхам Шакиров белән эшләде. Һәм бүген дә Илхам Шакировның иң классик язмалары алар Рамил Курамшын язылған язмалары. Ғади ауылдан шыққан егіт, училище ғына тәмамлаған егіт, аның әсерлерін 13 халықара конкурстарда ұрыет ойнады. Ол Зыкининің Григин оркестрі болсын, Уральский трио, Орловский трио. –
Рамил Курамшин холык күйлерін боянда ойнап телевидениеде ойрым концерт берген кіші. Боян білен оркестр үшін концертіні йоза. Оны Қозан Дәулет Мәдәниет институтының холык ойын құралары оркестр білен йоздыра хәм радио-телевидение фондына топшыра. Рамил Курамшин 200-ләп жер автора, өз жерларын өзіде башқара. Рамил Курамшин музыка уку йыртлары үшін дәрестіклер, боян әсерләре, балашақ бәйренләре, шырдашларым, құрдашларым деп аталған китаплар язған кіші. Татар инструментал әсерләрін Рамил Курамшин дәрежесіндә кин башқа милләт вәкилләренә җиткергән шәхеснә әлемем, чөнки аның әсәрләрен консерватория бетергәндә уйныйлар, баянчылар булды. Иң югары профессиональ дәрәҗәгә җиткергән менә шундый баянчыбыз, инструменталистыбыз. Ул менә татар халкының милләтебез өчен, милли сәнгатебезнең киләчәге өчен янып киеп яшәгән кешеләрнең берсе. Дустыбыз, тынычлыклар, күңел тыныч булсын. Бөтен эшеңне эшләдең, бу дөньяда эшлисе, бөтен эшеңне эшләп киттең. Мәктәбеңне дә калдырдың, китапларыңны дә калдырдың, музыкаңны да калдырдың, җырларыңны да калдырдың. Рамил Курамшин үз васыяты буенча туган авылында Түбән Новгород өлкәсендә җирләнде. Фәрбизә Мәҗитова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Бізнің телеканал «Яңа ел» түнінде сізіне көңілі мюзикл білен сүйіндірешек ол «Хасите» деп атала. Есімінен өгі оңлашылғанша бұл тамашадағы оқиғалар бұрынғы Бизену Айберсі білен бәйлі. Бәйрем алдынан ғана бір ғойледе бұынан бұынға топшырылып соқланған қиметлі еткерні юғалталар. «Яңа ел» кейфі біте, ғойле тор қалыр шикке жете. Түп ролеріні танылған жыршылар һәм театр артистлары башқара. Әкіш бабайына 5 мәртебе Дакар ралли жеңушісі Эдуард Николаев ойнай. Ол құмылы, тузанлы һәм секелтелі юлларына кешкен донлықлы Камаз машинасында келешек. Мюзиклның қойбір эпизодларын 20 градуслы солқында түшірділер. Хәтті Қозанның бір көпірін бір түнге йобып та тұрдылар. Мұннан нәрсе келіп шыққанын 31 декабр күнне біздің каналда көре аласыз. Андағы күмеш, андағы асылташ. Аның тылсымлы сырларын ашабыз. Ол Хасетеге 300 ел дейлер. Шынанда шулай мы ол? Мына ешмасан бұл мажара. Яңа елны бірге қоршылы. Шоян ТВ балалар каналы білім жәуһәрләре деп аталған интернет проектлар бәйгесінде жеңу яулады. Телеканалның рәсми сайты гран-приға лайық була. Шулай ук яш хезмәттәшләребезнең сайтларын мәдәният һәм туризм өлкәләрендәге иң популяр проект һәм татар телендәге иң файдалы мобиль кушымта номинацияләрендә билгеләп үттеләр. Бүгенгә менә шулар иде. Исән-имин булыйық. Исәнмісіз, бұлтына да хава тұрышы білен сізді мен ерке таныштырам. Яндекс погоды мәғілуметі бойынша күньяк күншығыштан. Бүгілмә баулы ұзнақай әлметті ояз ұшам бұлытлы хава қор яуашақ 12 градус салқын. Түньяк күншығыштан түбән камы ершалы ала бұғада бұлытлы яуым түшімдер температура 10 градус. Түньяқтан ақтаныш әгіржі менделе ескеда бұлытлы қор яуашақ 14 градусқа қадар суытам. Түньяк күн батыштам, орша көкмара болташта яуым түшімдер температурам 10 градус. Күньяк күн батышта, бұлғар бойы шүпрелді ояз ұшам бұлытлы хауа 5 градус солқын. Шестай нұрлатма батышта бұлытлы, шулай қор яуашақ 10 градус солқын. Юлларда бұзлау хәм қор күртләрі зинхар үшін ұсақ болығыз. Сіздің ішіне нәбір мәғілімет? Аверс банкы сізіні яқынлашып келуші яңа 2023 ел білен құдылы. Яңа ел сізіні мәхәбәт, яқшылыққа тұрсын, мұғжизалы мезгілләр, яқшы қабарлар, қуанышлы вақиғалар бөле кетсін. Өзіңізді хәм яқынларыңызды сақлағыз. Новый год – это время исполнения желаний. Дедушка Мороз, подари мне на Новый год настоящего друга. Каждому в Новый год нужно верить в чудо, и оно непременно произойдет. Банк Аверс. Надежность имеет традиции. Санчи – бүтін организм үшенлігіне оңа йығынты ясы, энергия бере, йықыны яқшырда, бош ауыртуларын, хроник ауыруларын бітіре, кейфіні көтере. Санчының файдасы ғасырлар білен сыналған, юққа ғына оны Қытай медицинасының хазинесі демейлер. 20 декабр күні Фармлент аптекаларында Санчыға 20% тошлама. Телефон 8
927-236-71-75 сайты санчи.рф. Мәркәзібіз Қозанда ойыз үшен бұлытлы хауа қор елішіп. Температура күндіз 5-7 градус солқын. Жүл түн йоқтан ұрташа тезілікті. Атмосфера босымы түркіміш боғанасының 759 мм тәшкелеті. Хауының шауыштырмаш адымлылығы 89%. Жерінің магнит қырым тыныш. Хауа тұрыш тұрында әлігі әміне шулар еді. Қышларығыз ұматур үтсін.